Салам алейкум, әзіз оқушы жасағы. Мен Ердақ атындағы Қарақалпақ мемлекеттік университеті математика факультеті студенті Абдыраимов Арсланбаймын. Бүгін сіздермен математика пәнінен квадрат теңдемелер жәрдемінде мәселелер шешу темасын өтеміз. Ondan aldım sol kvadrat denklemini korelerin tabu formülların yazmasına geldireyim. Ax kvadrat plus bx plus s kere 0 konusundaki tol kvadrat denklemi yerlik olsa onun şeşimlere x birinci ikinci iki minus b plus minus koordinasyonu bir kvadrat minus 4 a'sı bölünge 2a konusunda tabladı. Al, bizlerge x kvadrat plus px plus q teng 0 konusundagi keltirilgen kvadrat tengami berilgen bo'lsa, onda onun shechimlari x birinchi yechim teng minus p bo'lingan 2 plus minus ko'rinasida p bo'lib 2 ning kvadrati minus q ko'rinasida tabladi. Bizlarga masala berilsa, masalani shechish uchun 2 bosqichdan foydalanamiz. Birinci basqış məsələ şərti boyunca tənlimi düzəyimiz, al ikinci basqışda bolsa düzülgən tənlimi şişəmiz. Birinci məsələ 400 km aralıqda taksi avtobusda qarağanda 1 saat tezrek basıb ötədi. Eğer taksinin tezliyi avtobusun tezliyinə 20 km saat artıq bolsa, taksi ham avtobusun tezliyi tapar. Taksi A ham B punktlari arasida aralik 400 km. Ham avtobus. Endi masalani shishamiz. Mili belgilov kritik, ya'ni avtobusning tezligi x km soat bo'lsin. Onda taksining tezligi x plus 20 km soat bo'ladi. Avtobusning harakat etuv vaqti 400 bölüngen x saat. Taksinin hareket ettiği vakti bolsa 400 bölüngen x plus 20 saat olar. Meselenin şartı boyunca avtobus ilin taksinin kozgalısı arasında fark 1 saatte tek. Demek bana görüntüsündeki tenglemeni düzü alıba olar. Şimdi osu tenglemeni şişemiz. Tenglemenin şişim. Енді мына көріністегі теңдемеге ие болдық. Бұны шешу үшін дәстеп ұлыма бөлім береміз. Хәм бөлшектің бөлімін теңліктің оң тарихіне көбейтеміз. Хәм x плюс 20 тең 8-ні көріністегі теңдемеге ие боламыз. Хәм бұнынан x квадрат плюс 20x минус 8-ні тең 0 көріністегі квадрат теңдемеге ие боламыз. Бұл жерде b 20-ға, с минус 8-ға, ал а болса 1-ге тең. Енді бұны дискриминант қапсақ, дискриминантке b квадрат минус 4ас, яғни 20-ның квадраты минус 4 көбейтілген 1 көбейтілген минус 8-ні. Бұнан тең болады 32400-ге дискриминантымыз 32400-ге тең. Теңдеменің шешімлерін x бірінші екінші тең минус b плюс минус корнасында d бөлінген 2a, яғни бұнан минус 20 тең плюс минус 480 бөлінген 2. Бұнан теңдеменің корельдері x бірінші тең минус 100-ге, x2 тең болады 80-ге. X1 тең минус 100 корелі теріса болғандықтан шешім бола алмайды. Ал x2 тең 80 км сағат автобустың тездігі. Онда таксидің тездігі сіздерге шартте айтылған автобустың тездігінен 20 км сағат артық. Онда автобустың тездігінен қосамыз 20 км сағат. Онда таксидің тездігі 100 км сағат болады. Екінші мәселе. Квадрат түріндегі қаңылтырдан ені 6 сантиметрлік қаңылтыр қырқып алынды. Қалған бөлігінің беті 435 сантиметр квадратқа тең. Қаңылтырдың дәстлепкі өлшемлерін табыңыз. Мейлі қаңылтырымыздың дәстлепкі өлшемі x,
Onun kvadrat bolğanın da büyüklüğü de x'a teng boladı. Həm sol qanıqda yeni 6 cm-ye teng bölekti qırxıb alamız. Onda qalğan bölegin uzunluğu x minus 6-a teng. Al onun maydanı bolsa 135 cm kvadrat. Payda bolğan kurmuşluğun tərəfləri x minus 6 həm x cm-ye teng. Demek, turu törtmeşlikten maydanın formulası, yani onun tereplerinin köyümesine tek. X köyüldüken x minus 6 ten 135. Şimdi osu tenglemenin şeşim. Tenglemenin şeşim. X köyüldüken kovsurma içinde x minus 6 ten 135. Onda kovsurmanı aşıp şağır. 135'e tenglikten şef terepini alıp yüksek x kvadrat minus 6x minus 135 teng 4 көрінісіндегі квадрат теңлемеге ие боламыз. Һәм бұл квадрат теңлеменің шешімін төмендегіше шешеміз. Мәселе, дискерманты табамыз. B квадрат минус 4ac. Бұл жерде b минус 6-ға, a 1-ге, c минус 135-ге тең. Минус 6-ның квадраты минус 4 көбейтілген 1 көбейтілген минус 135. Онда ол тең болады 36 қосылған 540. Ол тең 576-ға. X1 тең болады минус b минус көрінісінде d бөлінген 2a. Минус минус a 6 минус 576. Онда 6 алынған 24 бөлінген 2. Бұл тең минус 9-ға. Ал x2 деп көреміз минус b плюс көрінісінде d бөлінген 2a. Онда ол тең болады 6 қосылған 24 бөлінген 2. Яғни 15-ке. Қаңылтырдың дәрістегі өлшемі 15. Себебі қаңылтырдың ұзындығы минус сан бола алмайды. Үшінші мәселе. Екі бригада біргелікте белгіленген жұмысты 6 күнде істеді. Егер бұл жұмысты өз алдына орындау үшін бригадалардың біреуі екіншісіне қарағанда 6 күн 5 күн артық талап етсе, һәр бер бригада өз алдына істеп, неше күнде жұмысты бітірер еді. Бригадалар екі бригада біргелікте жұмысты 6 күнде істейді. Бірінші бригада мейлі X күнде істесін. Ал онда екінші бригада шарт бойынша X плюс 5 күнде істейді. X plus 5. Бірінші бригада бұл жұмыс үшін X күн сатылған болса, онда екінші бригада бұл жұмыс үшін X плюс 5 күн талап етіледі. Онда мәселені шешу төмендегі көрінісіндегі теңдемені шешуге алып келеді. Осы теңдемені шешеміз. Мәселенің шешілуі. 6 көбейтілген 1 бөлік X плюс 1 бөлінген X плюс 5 қосындағы олар тең бірге. Бұнда да сол ұлыма бөлім береміз, һәм тең бөлшектің бөлімін теңдіктің оң жағына көбейтеміз. X квадрат минус 7X минус 30 тең 0 көрінісіндегі квадрат теңдемеге ие боламыз. Дискерминант тең b квадрат минус 4ac. Ол тең болады минус 7-нің квадраты минус 4 көбейтілген 1 көбейтілген минус 30. Оннан тең болады дискерминантымыз 469. Бұны формулаға апарып қойсақ, x біріміз тең болады минус 3-ке. Ал x 2-міз тең болады 20 бөлінген 2, яғни 10-ға. Біздерде x-іміз 10 сан, соның үшін ол минус 3 бола алмайды. Онда бірінші бригада жұмысты 10 күнде істеп болады. Ал екінші бригада болса, жұмысты 10 плюс 5, яғни 10-дан 5 күн көп, 15 күнде істейді. Сонымен бүгінгі темамыз шумақланды. Енді